Құбыжық, кейіпсіз неме? Анашым жетер, мені тоқтатпауларың керек еді. Шашым бір талдап жылар едім. Анашым, барда балаңды жөнге сал. Анашым өтінем сабаңа түс. Қойш сен, мен оны жуастатын едім. Үстімді бұл қаптастадау. Беттері шығып кетпесе болғаны сұмырайдың. Тамаша көрініс болды. Сен өзіміздің спорт клубымызға жұмыс қалсам бекен, жаттықтырушы боласың. Аузыңды шап, Хазан. Әйтпесе сен де таяқ жейсің. Анашым, болды енді, қойсаңшы. Қоймайым, қоймайым. Ол сұрқиян алдаған мен бе? Өзінің баласын тәрбиелеп алмай ма? Анашым, бізді ол жерден қуып шықты ғой. Қуып шықты, бірақ бұл әңгіме мұнымен біткен жоқ. Егер сол жеке жайға қайтып бармасам, фазилет атым өшсін. Сендерді қуып шықты ма? Құттықтайым. Келеме жетуге әлі ерте, Хазан ханым. Қоя тұр. Бұл бастамасы ғана. Мұнымен ештеңе біткен жоқ. Сен оның баласын танитын болсаң, оқиға мүлдем басқаша өрбуі мүмкін. Не ойласаң да бәрін ұмыт. Айтпесе өзім ұмыттырам саған. Үлкен қызым Егеменнің көлігімен жол апатына ұшырады. Кіші қызым баласын ажалдан аман алып қалды. Сонда олар менен оңай құтылам деп жүрме, олай бола қоймас. Оған жол жоқ. Мен тек мына шүкіреден құтыла алмай қойдым. Жарайды, онымен ұрысатын болсаң, кешке дейін жалғаса береді. Сіңілім, кереуетіңе не болған? Айтшы, не болды? Төсегіңді біреу тіліп тастапты ғой. Жарайды, оған мен ақ жатайын. Қойшы, мен Ясенді уайымдап тұрмын. Анасы жанын шығаратын болды. Алдамай тұрып ойланбадың ба? Қойшы, әпке, өтінем. Сен де шынымен солай ойлайсың ба? Анашым, кім? Барда есікті аш. Тағы да Шүкірия әпке келсеші. Ол келе алмайды. Келсе үйдің маңайынан жүрмейтінде етем. Аш есікті. Ал, Хазан ханым. Қане айт, сен оны қайдан танисың? Ауруханадағы әңгімен естіп қойғаныңды білем. Сонда да бәрін басынан бастап айтып берейін, анашым. Ол біздің спорт клубқа келіп тұрады. Көлігіне отырған мен етене жақын емеспіз. Екеуміз досты емеспіз. Болды ма? Енді көз жасыңды төге бер. Не, арманыңның күлталқанын шығардым ба? Тағы да байбалам саласың ба? Арманымның күлталқанын шығардым деймісің? Оған сенің күш қуатың жетеме? Анаң құрғиялға сеніп жүрдеп бедің? Сен не ойлап жүрсің? Тілшілердің әуселесі белгілі ғой. Оларға керегі дабыра, жаңалық. Сен кімсің? Ол кім? Өзің де еркек сияқтысың. Ол сенің мұна түріңе назарда салмайды. Жарайды, оны қойшы. Одан да ағасы туралы айтып бер. Оның ағасын қайдан танисың? Көз алмай қарап қалдың ғой. Тіпті Эдженің қолын сындырып жібере жаздадың. Қане айт, қайдан танисың? Айтып бер. Бетюл әпке келді. Дер кезінде келді. Қымбаттым. Сәлеметсіз бе. Сені қатты уайымдадым ғой. Бетюл, қош келдің қызым. Қалың қалай. Кел отыр. Абайла. Қалың қалай? Үй шашылып жатыр, кешір. Оқас жоқ. Не болды? Өзің қалай ойлайсың, Хазан ханым? Сен ештеңе айтпасаң да мен түсініп қойдым. Демек ол аға секен қой. Ағасы де.